6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Су үшін жаны жараған балықтармыз, жүзіп нәр алған. Қылығы қызық саналған балықтармыз, түрі әр алуан. Су астына барлықтары сегіз, тоғыз, он. Тух, ұйықтап қала жаздадым ғой. Неге онға дейін санайтын болды екен осы? Ал мен іздеуге көштім. Алақай, жылдыз, қайдасыңдар, достар? Қандай қорқақ едің, сегіз аяқ. Мен қорққан жоқпын. Қорққаны соншалық, кемеден қалай шыққаныңды білмей қалдың ғой. Дос болған соң, қалжындағанымыз ғой, ренжіме. Сәлеметсіз бе, таспақ ата? Амансыз ба, ата? Неге амандасып жатырсыңдар, ол атаның құлағы естімейді ғой. Құлағы естімесе де, сәлем беру әдепті балықтың ісі. Қызықсыңдар. Оның не керегі бар? Сәлем сөздің анасы деп бекер айтпайды. Әңгімені сәлемнен бастасаң, ісің оңай болады. Ия, сәлемің түзу болса, басқаларға сүйкімді боласың. Сәлем беріп, үлкендерден бата аласың. Мысалы, жаңа таспақ ата бізден тараған жылулықты сезді. Бетіне қарап күлімсіреп едік, ата риза болып қалды. Ха, қойындаш, мен кеттім. Жарайды, онда біз де түскі демалысқа барайық. Қайда жүрсіңдер? Күтіп тұрғаныма біраз болды ғой. Сәлем, сегіз аяқ, қалайсың? Жақсы екенімді көріп тұрсың ғой. Несіне амандаса бересің осы? Сәлемдесу, амандық сұрау, сенің жылы шырайлы, жұмсақ жүректі, жақсы екеніңді көрсетеді. Ия, кеттік, ойнайықшы болды. Қайда ойнаймыз? Батқан кеменің ішінде жасырмақ ойнасақ, қалай қарайсыңдар, а? Өте күлкілі. Жоғары жақтағы жылы суларға барып қайтайық. Әкем ол жақта ойнау қауіпті деген болатын. Одан да қорқамын десеңші. Мен қорқпаймын. Кеттік ендеше. Мәссаған. Міне, сегіз аяқ деген осы. Сегім деген? Ә
сүйкімді өзі. Әрі қимылы да қызық. Қайда тап болдым деп жатқан шығар. Құтқарыңдар, алақай, жұлдыз, құтқарыңдар. Айтпақшы, олар мені естімейді ғой. Тасбақа атада айтқысы келген сөздерін осылай естірте алмайды екен ғой. Әңгімені сәлемнен бастасаң, ісің оң болады. Сәлемің түзу болса, басқаларға сүйкімді боласың. Тасбақа ата бізден тараған жылулықты сезді. Бетіне қарап, күлімсіреп едіп, риза болып қалды. Аха! Ап! Аға, аға қараңызшы, бізбен сәлемдесіп жатқандай. Шыны мен де солай. Аға, теңізге қайтадан жіберейікші, ата-анасы, бауырлар іздеп қалған болар. Сөйтсек, сөйтек. Амансыңдар ма? Қалайсыңдар? Бізді қойшы, сен қалайсың? Ешерің жарақаттанған жоқ па? Бәрі жақсы. Қорқып кеттік қой, қалай құтылдың? Айтқандарың рас екен. Сәлем беріп едім, мені жібере салды. Рас айтасың ба? Иә, қандай тамаша. Жақсы болды ғой, өзіміздің ауылға қайтайықшы. Әкең дұрыс айтыпты. Қандай қорқынышты жер? Иә, кеттік. Кеттік. Сәлем, кішкентай, қалайсың? Бұл керемет, Каспий көледі. Тамсандырған барлық әлемді. Біз жақын доспыз, жандары үндескен, жүзімен күн кешкен. Біз жақын доспыз, бәрінде бірлескен, тілсіз ақ тілдескен. Біз боламыз ғажап балықтар.